Түркістан облысында кіші Шаян өзенінің арнасы өзгеріп, іргедегі ауылға қауіп төндіріп тұр. Жағалаудағы жарғабақтар құлай-құлай облыстық маңыздағы автокөлік жолы мен электр бағаналарының іргесіне жеткен. Елді мекенде жерасты суы да тартылып барады. Таудан бастау алып, арқырай ағатын кіші Шаян іргедегі Ағыбет ауылы үшін тажалға айналды. Айналдырған 5-6 жылдың ішінде арна 100-150 метрге жылжып кетті. Жұрт биыл көктемде тағы да тасқын болса, өзен үстіне салынған көпір мен жағалаудағы электр бағаналары су астында қала ма деп қауіптенеді. Көпір құлауға айналды. Ол көпір құлайтын болса, ауыл балаларының мектепке қатынау қиыншылығы туып, ауылды айланып 4-5 километр өтіп келуіне сонда мүмкіншілік бар. Кіші Шаян ауыл халқының мал суарып, өздері де өзегін жалғап отырған арна. Бұрындары жағасынан еңкейіп қана суды іліп ала кететін өзеннің табаны бүгінде 2-3 метрге дейін төмендеп кеткен. Айнала жарғабақ. Зиян болғанда мына жардан түсе алмаймыз ғой. Мал су ішу керек, халық сөрден су алу керек. Мынадан қайтып түседі мына 2 метр жардан. Өзен арнасының өзгеруі жерасты суының деңгейін де төмендетіп жіберді. Салдарынан ауылдағы құдықтар тартылып, кейбірі тіпті қаңсып қалды. Тереңнен тартқан судың өзі кермек әрі лай. 300 мыңға құдық қаздырып, қазір малға ғана беріп отырық. Ішек тұздың дәмі шығады. Лайдың дәмі шығады. Қауіптің алдын алу үшін жергілікті билік өзен жағалауын бетонмен қаптау ісін зерделеп көрді. Бірақ бұл жұмыс тым қымбатқа түсетін түрі бар. Сондықтан арнаны өзгертпей, су деңгейін көтеру жобасы әзірленіп мақұлданды. Кіші Шаян өзенінің ұзындығы 4 километрге жуықтайды. Соның әр 300 метр сайын бөгет қойылады. Сол бөгеттер арқылы жоғары жылдамдықпен жоғарыдан келе жатқан таудан келіп жатқан сулар сол әр бөгет сайын тастар сол жерге жинақталып, судың деңгейі көтеріледі. Бұл жұмысқа бас аяғы 30 миллион теңге қаржы қажет. Құрылыстың жобалау құжаттары дайындалып, мәслихат депутаттарының қарауына ұсынылды. Алдағы сессияда жоба мақұлданса, құрылыс жазға салынбас салмақ. Түркістан облысының Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.